мендей қателік жасамадар. қазір мен сендерге бәрін айтып берейін ал сен тіркел және видеоға лайк бас жақында мынандай видео камера сатып алдым аты sony zv e 10 Мен таңдағаным немесе A6400, немесе мынау мынау оған қарағанда жеңілдеу Мұнау оған қараған кезде ә, 6400-де дисплей күшкене ғана ашылады кішкене ғана ал мынадай кәдімгідей не істеп көре яғни ә, нағыз блогерларға керек камера объективі ауысады міне ә, басқасын қоюға болады деген сияқты төрт ка түсіреді бұл кроп бұл полный кадр емес кім ә, түсінбейді сұрақ деп жазыңдар келесі видеода көрсетемін ол не екенін бұның бағасы төрт жүз мың теңгедей сонда мен ойлағаным жүз мың теңгеге бұған объектив алуға болады деп ойладым ол болмады сосын сонымен мен мынандай объектив алдым он ә, сегізде елу екі жүз жетпіс мың теңге тұрады экраны ә, ә, айтып ғой блогерларға керек өйткені экраны өзіңді түсіріп жатқан кезде не түсіріп жатқанын көріп тұрасың фото жағынан айтайын көбінесе камералар фото жағынан бәрі бірдей деп айтса болады бірақ видео жағынан сонидің ә, автофокусы өте жақсы сол үшін мен Sony-ді таңдадым ал сен қандай камера таңдаушы едің сонымен достар осындай камера алдым аты зве он ең біріншін әрине әрине кез келген затта өзінің кітабы болады кітап оқитын болсаңдар демалыс күні жатыңдар да оқыңдар енді бұл менің қолымда бір аптадай болды сол үшін бұл қақпапалы попало жиналған қараңдар бұнда кәдімгідей кабелі бар мындай tаpcден usb ол не үшін өйткені мынандай бар ол мынаған тағылады және мынаған немесе розеткаға тағасың обычный бұны европейский зарядка дейді немесе шетелский жаңағыдай американский десеңдер мынандай зарядка болады мен мынаны алдым енді осыны камераға салуға болады мынау оның жібі иә жібі камера ұстайтын мына камераны далада түсіріп жатқан кезде жел кірмес үшін жасалған мұны былай қойып қояды былай камерамен тсүсірлегенде жел кедергі болмайды ал енді камераны өзін қарайық видео түсірген кезде міне он дейсіңдер да и бастайсыңдар міні мен мысалы түсіргім келіп тұр жарайды мына жерде объектив жоқ қой түсірейін деп айтамын ал егер мысалы өзім түсіретін болсам мынаны ашамын және былай өзімді көріп тұрамын бұл нағыз блогерларға арналған камера ғой бұл бағана айтқандай бұл кроп бұл полный кадр емес төрт ка түсіре алады видео түсіру үшін мынаны басасың камера немесе фото түсіру үшін басасын, басасың түсіресің а мынау исосы мынау диафрагмасы мынаны айналдырасыңдар менюсы орысша ол өте жақсы өйткені кейбірлеріңде менюсы ағылшынша болады да кейбір түсінбей қалуы мүмкінсін мысалы түсіргеннен кейін мынаны басып қарайсың қалай түскенін деген сияқты фото ұнамаса басып да опциясын. Бұны өте жақсы камера әйтеуір менің таңдағаным осы бұған керек зат ол әнді фильтр деп аталады нд фильтр деген егер далада түсіретін болсаңдар өте пайдалы зат ол мынау объективқа объектив ілінеді одан кейін мына фильтр байланады ол ә, өте жақсы пайдасы бол мысалы түсірген кезде мынау арт жағы мысалы қазір ақшыл болса бұна бұраған сайын ол қараңғы қараңғы қылдырады өйткені далада күн түсіп тұрған кезде қатты сол кезде кедергі болатын күн мынаумен қарайтасыңдар сонымен ә, көп ойланып көп ақша кеткен ә, объектив егер 18-50 деген сөз ол ә, айналдырған кезде жақындатуға болады деген сөз ал егер тек қана 18 болса ол бір ғана жақындағанды көрсетеді оны жақындату деген бұда болмайды болатын мынандай ыдыста мындай жұмыртқа таситын сияқты міне таныстырып кетейін мынау өзінің объективі жаңа он сегіз елу бес деп аталады диафрагмасы екі де сегіз мынау оның қалай екен айтса екен қоршайтын ғой бұл, мысалы былай қоюға болады мысалы күн түсіп тұрса немесе жаңбырда кішкене тиіп қалса деген сияқты мынау былай ашылады сосын егер қосатын болсаңыздар мынау ақ пен мынау ақ қосылу керек міне бұл қосылды арі қарай қолдануға болады мысалы мынау объект тұр тағы аласыңдар осы әм, камера туралы қандай сұрақтарың бар ә, айтыңдар білгенше тырысқанша жауап беремін ал жана қателік туралы айтатын болсақ бұл камераға объектив алу керек болды ә, мен 100 мың теңге тұрады деп ойладым да қолымда 500 жүз теңге болды сонымен мына камера бағасы төрт 000 мың теңге және 100 мың теңге алайын деп едім жүз мың теңгеге жетпейді екен бұған жақсы объектив ол 18 сегізде елу ә, соны алып келді оның бағасы 270 жүз мың теңге тұрады 270 жүз ә, сонымен әйтеуір бірдеңе істеп алдық Айтпаш камера алған кезде маған осындай экран ә, ә, дисплей сүртетін тряпка берді